Колхоздар малдың қарынан тазылап, сиыр сауған күн. Табанан жауып, көбі піскен арулар. Облыстық әдет-ғұрып салт-дәстүр орталығында үкілі ару қыздар байқауы өтті. Сайысқа облысымыздың шалғай аудандарынан келген 10-ға жуық іскімер қыздар қатысты. Іс-шараның ерекшелігі сол, қатысушылар ең алдымен үй шаруасына ептілігін, үй тұрмысына бейімділігін байқатуы тиіс. Түтінін түтетіп, жер ұшаққа от жағу, қазанасы көбі пісу, тіпті мұны табағаннан жауып, жер самаурынға шоқ салып шай қою. Күнделікті дайын дүниеге үйреніп қалған уақытта қыздарымыздың кеспе кесіп, құра-құрағанына қарап, сүйсінбеске шара жоқ. Құтты бір қазақ ауылына тап болғандайсыз, алайда бұл қазақ қыздары үшін таңсық дүние емес. Ұмытылып бара жатқан салт-дәстүрді қайта жаңғыртуда бүгінгі бойжеткен, ертеңгі болашақ аналар бар білгені мен үйренгенін әжелердің ізімен көпшіліктің алдында паш етті. Бұл сұрақтар негізі қарапайым кәдімгі көп қыздарға қиындық түсіреді, себебі бұл біз қазіргі заманауи неде біз көп нәрсені істей бермейміз ғой. Мысалы, дайын сатып алғанға қазір көбісі үйреніп қалғандар. Сол үшін бұл негізі қыздарға керек нәрсе сияқты, себебі біз болашақ анамыз, қыз деген қонақ дейді ғой. Басқа үйге барғаннан кейін ол жақта барлығын біліп тұрғанымыз өзімізге де жақсы болады. Қолына малдың қарынмен пышақ алып, бүрін тазалауға кіріскен Орынкүл Сарағаштан келген. 11-ші сыныптың оқушысы қолынан барлық іс келетінін, оны 80 жастағы әжесіне үйренгенін айтады. Содан болар, қарын тазалаудың бірінші әдісін білетін ару үшін кез келген шартты орындау ешқандай қиындық туғызбады. Маған ішек қарын тазалап өру, яғни қарынның бірін тазалау, сонымен қатар кеспеге кесу түсті. Бұл да оңай болған жоқ, бірақ қызығы мен шыжығы қатар жүрді. Барлығы өте қызықты болып жатыр. Қазақ қыздары ол жұмыстардың барлығын білу керек, тіпті одан да көп білген өзіне жақсы ғой. Қыз деген ол болашақ ана, ертең бір отаудың, бір отбасының ұйтқысы болатын адам. Сондықтан да олардың барлық жұмысты дөңгелетіп әкететіндей адам болу керек деп ойлаймын. Айта кету керек, тапсырылған әрбір істі бірнеше әдіс тәсілдерді қолдана отырып орындаған аруларымыздың барлығы мектеп оқушылары. Қыз баланың тал бойына асыл қасиеттерді сіңіруде, ерте жастан бастаудың да өзінің себебі бар. Өздері ерке болса да ісімен көркем болған, ұлттық мәдениетімізді жалғастыруға себепші қыздардың ісін, олардың шеберлігін қазылар алқасы жоғары бағалап отыр. Тіпті көпті көріп өмірде түйгені мол ақ жаулықты аналарымыздың өздері жас қыздардан үйренеріміз көп дейді. Түркістан қаласынан келген Гүлназым аруымыздың тапсырмасы қазы айландырып, және бастың жағын ажыратып тазалау болатын. Бұл тапсырманы өз деңгейінде орындады деп білем. Қазылар алқасына әкеліп көрсетуін сұраймын. Мен қазыны айналдырғанда бағына жаңағы әлдегі айтып өткенімдей, шекті алдым, жаңа етімді алдыменен дайындап алдым. Тұзбен, қазіргі неге байланысты заманға сай, бұрышпен, тұзбен, сарымсақпен араластырдым. Онан соң шекті айналдырып, шетін шиғадап, аяқ жіппен байлап, ішіне етімді салдым. Онан соң аяқ жағында дәл солай шиңмен қадап, жіппен байладым. Ал сыртын ораған себебім жаңа қайнатқанда жарылып кетпес үшін, жаңа сыртына ет шығып кетпес үшін. Қыздарымыздың өнерлігі соншалықты бірінен бірі асып түсіп отыр. Сондықтан біз де жаңағы естімеген, біздің де көрмегеніміз бар екен, қанша жыл жасасақ та міне сондай бір жастардан үйренетін қыздарымды осындай салт-дәстүрдің ұмытылып бара жатқан салт-дәстүрді біз өзімізден кейінгі ұрпақтарға үйретсек, ол ұрпақтарымыз мәңгілік ел ұрпақтарына үйретсе, біздің рухани жаңғыруымыз одан әрі жақсарады деп ойлаймын. Қолынан іс келетін дәлелдеген аруларымыз екінші күні өнерлерін паш етті. Бірі монолог оқып, енді бірі әнін шырқап, келесі мың бұралып биден шашу шашты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, алғаш рет өткізілген іс-шара аясында қазақ қыздарына тән қасиетті бойына сіңірген қолынан іс келетін шебер өнерлер ғана жеңімпаз атанады. Біз енді ең басты мәселе, енді мынау көбі көбі пісіп, май алуды білесіздер. Сонымен қатар құрт қалай жасау керек, оның дәмділігі, шыққан нанның өзі құнары қандай, қаншалықты деңгейде,
енді қарын тазалау өні білесіздер. Сондайлардың барлығы бұрынғы атадан келатқан, анамыздан, даналарымыздан, әжелерімізден келатқан дүниелерді біз жаңғырту. Елге насихаттау, елге осыны қайтадан бермен қарата алып келіп, кейінгі жастарымыз осы әжелерде қарап, бой түзеп, ой түзеп, оның өзінде деңгейінде әрмен қарата жалғастыру біздің ойымыз. Сонымен қазылардың шешімімен 80 жастағы әженің тәрбиесін көріп, мал қарының бұрын тазалаудың бірнеше әдісін білетін мінсіз кеспе кесіп, үздік шыққан сарағашты қару Орынкүл Алмат бас жүлдені жеңіп алды. Ал бірінші орын Түркістан қаласынан келген Гүлназым Сүйіндікке бұйырса, екінші орында Қазығұрттардың үмітін арқалай келген Гүлдана Ерменбай еншіледі. Үштікті Созақ ауданы қыздарының намысын қорғаған Іңкәр Анарбайқызы қорытындылады.